Иә, құрметті қонақтар, екінші біздің жаңа біз өзіміз уәде еткендей, келесі біздің 15 минутымыз қазақ тілінде бүгінгі ақпарат беруіміз басталды. Менің есімім Сальвия Тәңірбергенова, мен Көкшетау қаласының тұрғынымын. Осы Травориум компаниясында 1,5 жылдан бері серіктеспін. 1,5 жылда, Аллаға шүкір, командамызбен тек қана жалғыз өзім емес, 16 мемлекетті саяхаттап, ай сайынғы қазір командамда өзім амбассадор статусында иеленгеніме 1 жылдан асты. Өткен жылдың қыркүйек айында амбассадор статусына иеленген болатынмын. Қазір айтып өтеміз, бізде амбассадор деген, неге амбассадор дегенді біз мақтанышпен айтамыз, себебі амбассадор ол өте жоғарғы дәреже. Ол дәрежеде бізде, партнер, амбассадор статусында дәрежедегі партнердің табысы 10 000 доллардың үстінде болады. Сондықтан, бұл, және де бұл дәрежеге әрбіріңіз өте жеңіл жетуге болады. Сол мүмкіншіліктермен бүгін сізбен бөлісетін боламыз. Және де менің командамда тек қана мен емес табыс тауып жатырған, менің командамда зейнеткер, партнерларымыз да бар, иә, олар да бүгінгі таңда 500 мыңның үстінде табыс алып отыр. Ол әлі де мүмкін, қазір өздеріңіз оған көз жеткізетін боласыздар. Травориум компаниясы бұл саяхатшылар клубы. Компаниямыз 2013 жылы негізі қаланған АҚШ-та. Қазіргі таңда компания 105 мемлекетпен жұмыс жасайды. Компанияның бас кеңсесі ол Калифорния штатында Темекула қаласында. Екінші кеңсе Мадридте ашылған болатын, және де 2024 жылы компания ресми түрде Қазақстанда өзінің үшінші кеңсесін ашты, ол Алматы қаласында. Компанияның негізін қалаушы бұл Дэвид және Аделла Харт деген кәсіпкерлер, ерлі зайыптылар. Көпшілігіңіз білесіздер, иә, Amazon, Google, Facebook деген поисковиктерді білесіздер. Травориум тап сол поисковиктер сықылды сондай поисковик. Қазіргі таңда бірақ бұл, мына саяхат жайында, саласындағы поисковик. Әрбір адам компания мүшесі болғаннан кейін бұл саяхаттан қырықтан жетпіс пайызға дейін үнемдеуге, саяхатқа тегін ұпай жинауға және тегін саяхаттар, ұтып алатын сондай мүмкіншіліктер бар. Және де, бұл бизнестің кереметі соншалықты, бұны кез келген жердің нүктесінде отырып, тек қана қолыңызда интернет болса, болғаны осы бизнесті жасауға мүмкіншілік болады. Травориум қызметтері бұл курорттар, отельдер, иә, қонақ үйлер, круиздар, турлар, ойын-сауық кешендері, саябақтар, көлік жалдау, ұшаққа билет алу және мерекелік іс-шаралар. Яғни саяхатқа қажетті бәр дүниені сіз бір платформадан таба аласыз. Мына entertainment портал деген бізде ойын-сауық порталы бар. Негізінде бұны, американдық біздің, партнерларымыз жиі қолдануда. Өкінішке орай, ол бізде қазір жұмыс жасамайды, себебі бұл жердегі ойын-сауық порталы негізінде сол Америкаға арналған. Бастапқыда компания тек Америкада жұмыс жасағандықтан кейін сол қызмет тек американдық партнерларға арналған. Бірақ сіз де компанияның партнері бола тұрып, Америкаға барсаңыз, сол порталмен пайдалана аласыз. Және біздің бірінші сайтымыз бұл туристік сайт. Туристік сайтта сізде 2 миллионнан астам қонақ үйлер. Қазіргі таңда 2025 жылы бізде және бір туристік сайт қосылды. Екеуінің қосындысында екі туристік сайтта 3 миллионнан астам қонақ үйлер бар. Солардың әрбірінен сіз жеңілдікпен он пайыз, нөл пайызбен сексен тоқсан пайызға дейін жеңілдіктер кездесе аласыз. Мысалы, міне, бір ғана сізге келінген мысал, иә, Травориум бағасы бір мың бір жүз сексен бір доллар тұратын қонақ үйді Booking платформасында сіз екі мың екі жүз, үш жүз елу үш долларға алатын. Осындай мүмкіншіліктерді әрқашан іздеп тапсаңыз болады сайтымызда. Яғни бір, қонақ үй жалдауда сіздің, экономияңыз бір мың екі жүз жетпіс екі долларды құрайды. Келесі міне тек қана қонақ үйлер емес, бұл круиздар, мерекелік іс-шаралар, ұшақ, көлік жалдау, осы қызметтердің бәріне қонақ үйлерге сіз нөлден сексен пайызға дейін жеңілдік алсаңыз, басқа қызметтерге сіз нөлден 50%-ға дейін жеңілдіктер таба аласыз. Және де осы туристік сайтта алған әрбір сатылым үшін сізге 3%-ы кабинетіңізге кері қайтатын болады. Оны біз кэшбэк деп атаймыз, либо компаниямызда оны loyalty points деп атайды. Және біздің бір сайтымыз бұл ынталандыру сапары, яғни Trip Incentive деп аталады. Кез келген адам, платинум немесе титаниум пакетіне иеленген адамға компания тегін саяхат береді. Яғни бұл жерде сіз 4 күннен 8 күнге дейін екі ересек, екі балаға 4 күннен 8 күн дейін 45 мемлекеттен қонақ үйге жайғасуға мүмкіншілік аласыз. Бұл сіздің сыйлығыңыз компанияға мүше болғаныңыз үшін. Және бұны алу үшін ешқандай артық қимыл жасаудың қажет емес, бұл сізге партнер болған күннен бастап тиесілі. Және де бұл саяхатыңызды партнерлық болғаннан кейін 14 күннен кейін пайдалануға болады сізге. Әлемдік саяхаттар, біздің World Tours платформамыз. Бұл жерде сіз жинақтаған жаңағы travel балдарыңызға сатып алатын демалысыңыз. Яғни бұл жерде, міне, қарап отырсаңыз, міне, Дубайға 1 долларға да осындай ұсыныстар болады. Яғни сіз travel балл жинап, бүкілін travel баллмен төлеп, картаңыздан 1 долларға, 1 доллар ғана төлеп, осындай керемет 7 күндік демалысқа аттана аласыз. Малага, Испания курортында сізге, яғни 99 доллар ғана төлей отырып, отбасыңызбен осындай керемет 5 жұлдызды қонақ үйде демалуыңызға болады. Мына Каолак курортында, Таиландта 5 жұлдызды өте керемет, ең керемет резорттардың бірі, өз жағажайында орналасқан. Бұны сіз небәрі 129 доллар төлей отырып, екі ересек, бір балаға арналған осындай демалысқа ие бола аласыз. Келесі біздің жинақтаған travel балыңызбен алатын дүниеңіздің тағы бір порталы, ол Getaways деп аталады. Getaways, бұл жерде резорттар мен апартаменттер. Бұл жерде сіз жаңағы жинақ балыңызбен төлей отыра, осы жер осындай мүмкіншіліктерге ие боласыз. Міне, Канар аралдары, иә, небәрі 563 доллар төлей отырып, оны балмен төлейсіз және салықтарды өзіңіз картаңызда небәрі 121 доллар төлей отырып, 8 күн 7 түнде екі бөлмелі осындай люкс резортта демалуыңызға болады. Міне, Анкара, Турция, иә, бұл жерде картадан төлейтін төлеміңіз, яғни тек қана 120 доллар құрайды. 8 күн 7 түн студия сіздің еншіңізге беріледі бір жұмаға. Және міне, Балида, Индонезия, яғни тек қана картаңыздан 139 доллар төленеді. Осындай мүмкіндіктер бізде өте көп. Енді осындай саяхаттарға иелену үшін міндетті түрде кез келген адам компанияның партнері болуға тиіс, себебі бұл жабық сайттар. Бұл жерде сіз тек қана партнер болғанда көре аласыздар. Партнер болу үшін бізде үш арнайы пакет бар. Үш пакетіміз бұл бізде Silver, Titanium және Platinum пакеті. Және бұл жерде біздің қазақстандық және мына Орта Азия партнерлары көпшілігі пайдаланатын бұл бізде Platinum пакеті. Platinum пакетін сіз 370, енді 350 доллар деп жазылған, бұл ескі презентация, өкінішке орай, мен ашып қойыппын, иә. Қазіргі таңда 370 доллар құрайды. Яғни сіз 350 долларды өміріңізде бір-ақ рет төлеп, өзіңізге дайын франшиза сатып аласыз. Бұл тек қана саяхат платформа емес, және бұл керемет бизнес мүмкіншілік. 370 долларды төлей отыра, сіз сол сәтте 270 саяхат ұпайын еңсеңіз, кабинетіңізде болады. Сол кабинеттеріңізді travel point деп атаймыз. Сол travel poinттарды сол күннен бастап пайдалансаңыз болады. Яғни сіз тіркелген сәттен бастап, бірінші айдан бастап біздің жаңағы әлемдік турлар және Getaways порталында осы жинақтаған 270 долларыңызды да пайдалануға мүмкіншілік аласыз. Әрине, толығымен ұпаймен төлеу үшін саяхатыңызды сізге 5-6 ай осы ұпай жинақтау қажет. Бірақ соның ішінде 2-3 айдан кейін де пайдаланам десеңіз, ұпайларыңызды өз еркіңіз пайдалана бересіз, ешқандай шектеу жоқ. Егер де сіз тегін саяхаттауды үйренем десеңіз, онда бізге, сіздерге мынадай мүмкіншілік. Міне, титаниум және платинум пакетінде, силвер пакетінде бизнес құратын мүмкіншілік жоқ. Тек қана титаниум мен платинум. Сіз өзіңіздің жаныңызға, өзіңізге бірге саяхаттағыңыз келген 3 адаммен бөлісетін болсаңыз, компания сізге күн сайын 4,45 доллар төлейді. 4,45 долларыңызды 30 күнге көбейтетін болсаңыз, 137 долларды құрайды, яғни сіздің ай сайынғы төлейтін 135 долларыңызды осы компания сізге төлеп отырады. Және осы сіз шақырған 3 адам 1 жыл, 5 жыл немесе 10 жыл кемінде саяхаттайтын болса, онда компания сізге күн сайын үздіксіз осы 4,45-ті төлеп отырады. Яғни сіз әрқашан жоқ дегенде жылына 2 тегін саяхат. Тегін саяхат болғанда да оның деңгейі өте жоғарғы саяхатқа тек қана жалғыз өзіңіз емес, жанұяңызбен ие боласыз. Яғни сіздің бір рет жасаған жұмысыңызға сіз жылдар бойы саяхаттай аласыз. Ал егер де тек қана сонымен қалып кетпей, одан ары қарай да бизнес жасаймын десеңіз, онда компания сізге келесі ұсыныс, келесі бонустарын ұсынады. Мысалы, сіз бір жұлдызды директор, ол оң жағынан 8 адам, сол жағынан 8 адам. Осының ішіндегі 16 адамның 4-еуі сіздің жеке шақырғаныңыз болса болғаны. Енді күнделікті табысыңыз сіздің 10 долларды құрайды, яғни айлық табысыңыз 300 доллар мен 700 доллардың арасында төленеді сізге. 2 жұлдызды директорымыз, ол оң жақтан, сол жақтан 25 адамнан, соның ішінде 5-еуі сіздің жеке шақыртуыңыз. Ол жаңа шақырған 5-еу емес, сол баяғы 3 адамыңыздың орнына, жанына бір адам қосылғанда сіз бір жұлдызды директор болдыңыз, және оған тағы бір адам қосып, енді сіздің жеке шақыртуыңыз 5 адам болды. Және оң жақ сол жақтан 25 болғанда сізде енді компания күнделікті пассивті түрде 25 доллардан төлейтін болады. Сіздің айлық табысыңыз бір жарым мың доллардан мен, екі, екі жарым мың доллардың үстінде болады. Және осы дәрежеде сізге компания өзінің арнайы сыйлығы бар. Бұл күмістен жасалған жүзік. Сіздің аты жөніңіз жазылып, сізге арнайы дайындалады және бұл гауһар тастармен әшекейленеді. Бұда 21 тасы болады. 3 жұлдызды директор, ол оң жақтан, сол жақтан 63 кісі жиналып, соның ішінде 6-ауы сіздің жеке шақырғаныңыз, және 5-еу болды, және бір жаңа жеке шақыртумен сізде 6 кісі жинақталды. Күн сайынғы пассивіңіз енді 70 долларды құрайды, ал айлық табысыңыз сіздің 2400 бен 4500 доллар аралығында болады. 4 жұлдызды директор бұл енді кез келген адамның арманы, себебі бұл жерде сіз күн сайын пассивті түрде 100 доллар тауып отырасыз. Және айлық табысыңыз сіздің үш жарым мың доллар мен алты мың доллар арасында құралады. Амбассадор статусы, жаңа айтып өткендей, 9-10 жеке шақыртуыңызбен оң жақ сол жақтан 188 адам жинақталғанда күнделікті пассивті табысыңыз 140 долларды құрайды, және сіздің айлық табысыңыз бұл жерде 9000 доллар мен 12000 доллардың арасын, шамасында болады. Және бұл жерде міне көрсетіп тұрғандай, бізде амбассадор деген ол тек қана 5-ші дәреже, одан ары қарай 1 жұлдызды, 2 жұлдызды, 5 жұлдызды амбассадорға деген біздің дәрежелеріміз бар. Олардың бәрінің ерекшелігі ол сіздің табысыңыз, иә? Яғни, 2 жұлдызды амбассадордың өзі күн сайынғы алатын пассивті табысы 300 долларды құрайды. Және амбассадор сіз статусына иеленгеннен бастап сізге компания және өзінің бонустарын қосуда. Ол дегеніміз ол Louis Vuitton Party. Жылына бір рет бүкіл амбассадорлар бүкіл әлемнен бір жерде компания арнайы жиын ұйымдастырылады. Ол жерге сіз шақырту аласыз және қасыңызға бір Қонақ ерте баруыңызға болады. Ол өте жоғарғы деңгейде әр жылы әр мемлекетте өтетін сондай іс-шара. Бұл жерде сіз осы Louis Vuitton party өтеді. Демек, жаңа жапқан амбассадорлардың бәріне 3000 долларлық сертификат беріледі Louis Vuitton брендінен, және өзіңіз сол Louis Vuitton дүкенінен қалаған сыйлығыңызды алуыңызға болады. Және де компания әрбір амбассадорға жылына ай сайын командаңызды үйреткеніңіз үшін бөлейтін глобалдық бонусы бар. Ол 1500 долларды құрайды. Өзіңіздің командаңызға бизнесіңізді, осы платформаларды үйретіп, бүгінгі біздің іс-шарамызда өткізгеніңіз үшін компания сізге айына 1500 доллар бонус төлейді. Және осы небәрі 5-ші статус деп отырмыз ғой, амбассадор статусынан бастап сіз компанияның әлемдік табысынан үлес аласыз. Яғни 3%-ын бүкіл табысының компания осы амбассадорлар арасында бөліске салады. Соның иегері боласыз. Уоррен Баффет айтқандай, ұйықтап жатып ақша табу жолын таппасаңыз, өміріңіздің соңына дейін жұмыс жасайсыз. Бүгінгі таңда Travorium компаниясы расында да пассивті табысты иеленуге шақырады. Керемет өмір, керемет жолды талап етеді дейді. Сондықтан да қазіргі таңда саяхаттау кез келген адамның арманы, бірақ саяхатқа әрине қалтаң толып барса, ол одан да керемет болады, иә? Сондықтан қазіргі таңда компаниямыз осындай мүмкіншіліктер ұсынуда. Өз басым командамызбен жаңа айтып өттік, иә? Бір жылдың өзінде 6 рет саяхатқа бардық, соның ішінде 1,5 жылда 16 мемлекетке барып келдік. Аллаға шүкір, командамыз қазір өздігінен саяхаттап, жақында міне, бірі келіп жатса, бірі кетіп жатады. Жақында бізде Шымкенттен, біздің лидерларымыз Шри-Ланка еліне саяхатқа кетіп барады. Одан осы ноябрь айында Вьетнамға кетіп барады. Партнерларымыз әрқашанда біздің әлемдік турларда мына қонақ үй деңгейі өте жоғарғы деңгейдегі қонақ үйлер. Сондықтан біздің өнімімізді бір рет дәмін татқан адам ол өнімнен басқа бас тарта алмайды. Себебі әрине әр адам жоғарғы деңгейде демалысты көңілі қалайды, иә?